аргентиналық танго клубында тангоға деген ынтызарлық атты көркем сурет көрмесі ашылды. Экспозицияға кәсіби суретші Анна Петракова, Татьяна Шапира және дизайнер кескіндемеші Сергей Алексеевтердің жұмыстары қойылған. Аргентинаның халық бейне деген қызығушылық үш бірдей автордың басын біріктіріп отыр. Ал олар салған суреттер осы биді үйрену кезіндегі эмоциялардың нәтижесі. Когда я хотела танганы бейнелемек болғанымда өз сезімдерімді жеткізу маған қиынға түсті. Бұнда көп нәрсе бар. Сондықтан ол туралы бір жақты айту мүмкін емес. Сөйтіп жүріп, соңында бір техниканы таңдадым да, тангодан алған әсерлерімді, ойларымды, көрген білгендерімді толық жеткізуге тырыстым. Көрмені танго клубының қатысушылары ашты. Аккордеоншы сазды әуенді шерткенде олар жұптасып милонга биін билей жөнелді. Картиналар 9 маусымға дейін көрсетіледі. Келемдеушілерге есік ашық. Алтыншы маусымда «Біздің эрамыздан соң» атты американдық шытырман оқиғалы фильмнің тұсауы кесілмек. Бұл келешекте болатын жайттарды баяндайтын фантастикалық хикая. Елсіз аумақты зерттеуге аттанған ғарыш кемесі апатқа ұшырайды. Сайфер Рейдж есімді генерал мен оның 13 жасар ұлы Китай ғана аман қалады. Тірі қалған жолаушыларды қауіп-қатер жайлаған жерде не күтіп тұр? Анық қанығына фильмді көрген соң жетесіздер. Картина ұзақтығы 112 минут. Маусымда Республика сарайында қазақтың әнші қызы Гүлнұр Оразымбетованың концерт өтеді. Әнші 2000 жылы өткен Жасқанат байқауында гран-приді ұтып алғаннан бері көпке кеңінен танымал. Бүгінде оның репертуарында этно-фольк-рок жанрындағы 50-ден астам ән бар. Бұл түрлі бағыттағы музыканың заманауи аранжировка арқылы ұлттық реңкпен астасқан үлгісі. Концертте өнер иесі жаңа композицияларды орындап қана қоймай, көпшілік сүйіп тыңдайтын «Қорқыт», «Қобыз», «Сағыныш», «Ойлаймын», «Сені» атты әндерін орындамақ. Концерттің басталу уақыты 19:00. Билеттер бағасы 5000 теңге.